Маңғыстауда дәрігер тапшы. Өңірде 300-ге жуық медицина маманы жетіспейді. Соның ішінде емханаларға 147 дәрігер керек екен. Сөйте тұра жолдамамен барған жас мамандардың 28% ғана әлеуметтік қолдауға ие болған. Аймаққа бір ай бұрын барған президент те осы мәселені көтерген еді. Әріптесім Айгерім Ашықбаева жалғастырады. Абылай Ермаханов Маңғыстауға оңтүстіктен келген. Қазір Мұнайлы аудандағы Батыр ауылында жалпы тәжірибелік дәрігер болып қызмет етеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында бір жылғы көмек алған. Жатақханада тұрады. Алайда баспана алу үшін берілетін 4 миллион теңгені әлі алмапты. Өзім отказ бердім. Ойланып жүрмін, пландарым бар да. 4 сағатта 17 адам қабылдауымыз керек біз. Бірақ кейде 70 адам болып кетеді. Прием біткеннен кейін үйге кетіп қалмайды біз. Участокқа шығамыз. Артығымен жасауға тырысып жатырмыз, расымен болған соң. Абылай сияқты Батыр ауылының дәрігерлерінде жұмыс көп. 17 мың халқы бар селода, бір ғана амбулатория бар. Күндізгі стационарда, емханада, жедел жәрдем қызметі де осында. Барлығында 7 дәрігер қызмет етеді. Амбулатория күніне 50 адамды қабылдауға қауқарлы болса, қазір 250-ден астам науқас келеді. Сондықтан жас мамандардың ауылға үйір бола қоймасы анық. Балдарымыз сол неге қалаға апарамыз? Негізі Батырдың несіне қарау керек қой, кеңейту керек. Адам көп, халық көп. Ауылда ондай мүмкіндік жоқ, аппаратқа түсірдім. Аудан емханаға жібереді мына жерден. Хирургия дәрігері жоқ, сосын жаңағы невропатолог, педиатр да жоқ. Невропатологқа баратын болсақ, алдын ала талон алып, апталықты күтетін болады. Өңірдің бас ауруына айналған мәселені басқармадағылар да мойындайды. Ауыл тұрмақ бүтін облыс маманға зәру. Шаңаөзен қаласы бойынша 66, Мұнайлы ауданында 19, Бейнеуде 15, Қарағияда 16 маман тапшы. Ақтау қаласы бойынша 160-ға жуық маман тапшылығы бар. Олар әсіресе жалпы тәжірибелік дәрігерлер, анестезиолог-реаниматологтар, инфекционистер, психиатрлар бізге жетіспейді. Басқарма өкілінің айтуынша, қалаға келген мамандар әлеуметтік көмек алмайды. Сондықтан көбі жеке клиникаға ауысып кетеді. Ал ауылға баспана береміз десе де, ниетті маман қатар аз. Барған күннің өзінде әлеуметтік көмекті ала қоймайды. Себебі жүктеме көп, жалақы орташа ұзақ қалмасы анық. Мәселен, облысқа 2019 жылы 98 жас маман келсе, ауылға 28-і барған, 19-ы ғана көмек алыпты. Ал былтыр 100 қызметкердің 49 аудандарда 27-сі көмекке құжат тапсырған. Ал биыл мекемелерге қабылданған 100 жас дәрігердің 30-ы ауылда жүр. Бар болғаны 6-ау ғана қолдау алған. Сондықтан әкімдік енді грант көлемін арттыру арқылы маман тартуды қолға алмақшы. Осы жетіспеушілікті жою мақсатында қазіргі таңда интернатура мен резидентура бөлімдерінде Ақтау қалалық жергілікті бюджет есебінен 75 мамандар дайындалып жатыр. 75 мамандай. Облыс әкімі тарапынан биыл денсаулық сақтау саласына 90 грант бөлінді. Келесі жылы 120 маман келеді деген үміт бар. Бұл аса тапшы әрі қажет маманның жартысына жуығы. Тек жастар тағы жеке клиникаларды таңдамаса болғаны. Ермашықбай Барин Дүсәлиев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстаудан.